Ассаламу алейкум, барша қазспорт арнасының көрермендері, барша волейбол сүйер қауым қазспорт арнасының тікелей эфирінде волейболдан ерлер арасындағы Қазақстан чемпионаты. Есеп міне қазір 1-2. Ой, басталып та кетті және... Ал енді Денис Горбачев, я бұл жерде өте тамаша жойқын соққы. 4-2. Енді бұл әлі ойының басы. Сондықтан да қазір Маңғыстау далға шығып кетуі мүмкін. Эдуард Погребняк. Міне қазір Мищенкоға соққы жасатпады. Екінші рет. Костив. Қазір міне Тарасов допты астырды. Кузнецов. Ортада Василий Донец. Василийге қарсы енді бұл жерде тосқауыл қою қиын. Өйткені пайп әтісі. Оның үстіне мына жерде қай бақытқа қарай доп тұратыны түсініксіздеу. Және Маңғыстау бұл жерде 3-4 көзгерді. Жан Аделев, Костив. Ал қазір міне блок Әсет Базарқұлов пен Кузнецов. Александр Сулеймановқа қарсы ойнады. Горбачев. Байбеков жақсы қабылдады. Енді ортада Әсет Базарқұлов. Ойын жалғасады. Блок. Костив. Тарасов. Ой, Горбачев Денис. Қандай әдем соққы. Енді міне қазір тағы да есеп 4 ұпайға дейін еселенді. 16-12. Очень высокий процент реализации у Горбачева в первой партии. Не всегда до пола получается добить. Он так и не вспомнит, чтобы блок останавливал его. Может, было, но на ум ничего не приходит. Я. Қазір енді Маңғыстау есептен естіру өте қиын. Горбачев өте қатты қосты допты ойынға, өте жойқын. Донец, Кузнецов, Василий, блок, Әсет, Кузнецов пас, Донец, тағы да, тағы блок, Ерасыл, Мищенко дайындалып тұр, қайта-қайта, тағы да Донец. Үшінші рет Василий, міне, ақыр допты өткізді. Есілдің тасқамал тосқауылынан Москов. 13-16. Әсет дайын міне асырды. Тарасов. Москов. Дәл тосқа ұлғарды. Ойын жалғасады. Донец. Сәл аяқ тайып кеткен секілді. Тарасов. Ай-ай-ай. Сулейманов. Ұңғайсыз көтерілген еді. Пас. Бірақ сонда да бос аймаққа. Жанадилов. Такое было решение. Еще один сетбол в распоряжении у Маңғыстау. В этот раз на приеме. А что будет делать Погребняк-то? Будет подавать, рисковать или будет аккуратно мяч в игру вводить? Ну, что среднее он выбрал? Да, атака! 25-23 закрывает, закрывает Маңғыстау первую партию. Такой камбэк пришлось сделать хозяевам площадки по ходу этого игрового отрезка. Я шындада керемет камбэк болды бұл. Бейне қайтылауалып жатыр, тағы да мне. Ну, ничего не теряет даже, ну... Но сызықты басып кетті ме деген ой ғой, мына жерде там сантиметров 30 было, да, до линии. Ну, на всякий случай все-таки челлендж есть. Я. Сетбольный мяч уже застали, да, сопернику. Можно попробовать. Я. Сонымен 25-23 есебімен Маңғыстау бұл ойынның бірінші партиясында жеңіске жетіп отыр. Все очень интересно. Пока что начинается с заработанного розыгрыша на блоке. Атаку Мищенко остановили. Тарасов пошел подавать. Как правило, да, в стартовой расстановке именно Тарасов у Селеска первый выполняет подачу. Она не самая сильная у него, да, но...
очень вариативно. То есть он и силовую прыжке может сделать, и планер, и... Кузнецов. Кузнецов топ жақсы асырды. Ай-ай-ай, Сулейманов беру керек қазір Тарасовқа. Мищенко блок. Ауты. Дәл төрешінің алдына түскен. Бірақ мына жерде қазір Теренин бейне қайталауға жүгінеді. Челлендж алып отыр. Қайталап, қайтадан көру керек. Жаңағы бір эпизодты. Міне Кузнецов пас берді. Доп барып-барып. Ой, мына жерде енді Фартовтың кедерік жасап қалғаннан кейін көре алмай қалдық біз. Е, аут екен. Силовая в прыжке. Вот где оказался связующий для передачи. Конечно, ищет Мищенко он паса, но там тройной блок очень тяжело было Максиму. Здесь опять блок смягчает и... Ой-ой-ой. Погребняк. Эдуард. Қазір енді өте маңызды ұпай алатындай мүмкіндік еді бұл. Қайда қазір, қайда сырмақ болды Эдуард, түсініксіз. Стоп, асқан күннің өзінде тордан. Шабылмен жауап қайтарып кететін еді ғой. Алаң иелері. Вот все равно не знаешь, начала в настрое и Силеска такое есть, что чувство у меня, что не все так просто будет для Мангистау. Даже отставание минус 4. 24-18. Ал қазір Кузнецов доп тасырды. Сулейманов. Я енді бұл жерде доп есіл командасында қалады. 19-24. Москов қайта шықты ойынға. Енді үшінші партияда қазір тіпті қателікті біреуде жасауға болмайды есілге. Ал егер ұтылатын болса, онда таразға мүмкіндік ашыла түседі. Ал Кузнецов, Донец, блок өте, өте сәт шықты. В одного, да, Сулейманов останавливает эту атаку. 20-24. Осындай тосқауыл қатардан 4 рет жасаса қазір. 4 рет қойса, есеп теңесіп кетеді. Енді ол қазір мынау тосқауылдаушы ойыншыларға байланысты. Байбеков, Кузнецов. Я, және Василий Донец. Екінші партияның нүктесін қойып отыр. 25-20 есебімен Маңғыстау жеңді. Жалпы есеп 2-0. С такой расстановкой команда вышла на площадку. И Тарасова мяч летит 2 за заднюю линию. В предыдущей партии тоже у него не пошла подача. Самая первая получилась, а дальше все неважно было. Четко все сделали, да? И счет сравнивается. Дамир бүгін өте жақсы ойнап жүр. Он 4-13. Сулейманов енді барлығын дұрыс жасап кеп, осындай кезде неге бір болмайтын қателіктерге жол беріп қояды. Кузнецов енді бұл жерде енді Жанаділов. Ау деген. 14-14. Кешірді бұл жолы Ерасыл. Енді әлбетті кешірді деген де бұл жерден Ерасыл бір әдейі ұпай есілге жазылшы деген дүние емес енді. Соққы жасап кетуі мүмкін еді. Қателік болып бір бұйырып кетті қазір. Жаңдай сәттерде меніңше соққымен аяқтау керек әрбір шабуылды. Сулейманов өте жақсы қосты. Кузнецов пас енді Мищенко. Блокаут. Қайтадан Маңғыстау алды. 15-14. Өте-өте жақын. Қазір енді Кузнецов пас кімге?
Донец, бұл жолын Василийді тоқтатты. Василийге тосқауыл қойды. Бағанадан Донецтің ұрған доптардың барлығы да өтіп, әр соқ сайын Маңғыстауға ұпай алып, сөйтіп командасына керемет ойын көрсетіп жатыр еді. Енді қазір тосқауыл бұл жерде өте жақсы қойылды. Маңғыстау сапында ойыншы алмасып отыр. Талғат Саки алаңға шығады. Ол ойын үйлестіруші. Саки қазір алаңдағы Кузнецовтың орнына. Погребняк, Донец, Жанаділов, Василий. Екінші рет блок болама, дәл солай міне Масков пен Сулейманов. 25-19. Ойының үшінші кезең аяқталды. Міне қазір Тарасовға барлық ойын байланысты. Төртінші кезең басталып кетті. Бірақ та Роман Фартов әупірімде бұл допты қабылдаған еді. Бірақ та командаласына жеткізе алмады. Ой, қазір Костивті де міне ұрғызбай тастады. Нет, это большая работа и по тому, чтобы зал подготовить, и потому, чтобы по логистике все организовать, чтобы команды вовремя приезжали на тренировки, чтобы судьи приезжали тоже вовремя, чтобы развести всех. Сейчас тем более такие у нас строгие меры, что команды не должны лишний раз пересекаться где-то, и раздевалки все там как-то расписание составить, всего, что только можно. Так что с этой точки зрения, конечно, не хочется, может быть, где-то проигрывать. А может быть, еще один момент. Он не забивает красиво, мощно, не выпрыгивает. Хороший связующий. Он ведет игру. И он делает своих партнеров намного лучше. И можно очень хороших игроков взять, но если не будет хорошего связующего, все их хорошие качества, они растворятся. Ал қазір Костив қателескен. Иә, Сергей Костив допты қабылдаған кезде екіре тиіп кетті қолына. Байқаусызда төрешіне оны көріп қойды. 24-20 деген есеп тіркеліп тұр. Міне, енді қазір тағы да Ерасыл Жанаділовтың орнына Маңғыстаудың 8-3 нөмірлі ойыншысы Алексей Кулешев шығып отыр. Енді қазір міне Донец. Допты ойынға қосады, өте маңызды, бір ғана ұпай керек. Василий, Сулейманов, Тарасов, Сулейманов. Аут, иә, дәл солай. 25-20 есеп 3-1. Маңғыстау жеңімпаз бұл ойында.